Ема, достар, түнгі сағат 3-те Укради брейнротта мынандай үлкен құбыжық жүр ғой, ема. Е, көрдің ба, мен сендің ба? Не, экранға қара. Не затқа? Мен сені бүгін түнде өлтіремін дейді. Е, Нако, сендің ба енді? Так, Ема. Ема, достар, біздің қасымызға Наконың өзі қосылды. Е, Нако, қалайсың, еу? Барсың ба? Ема, че там, Тимур? Ебать, Не, ұйқыны звондап е, ұйықтап жатқан жерінен оятып алған жоқпын ба мен сені, е? Ұйықтап жатырмын ба? Ұйықтайын деп жатыр едім, ұйықтайын деп жатыр едім сол. Е, ема, Нако, айтсам сенбейсің ғой. Мына жерде жүр, Не артынан болды? жүрші, кеттік, артынан жүрші, кеттік, көрсетемін мен саған. Жүрші, жүрші, кеттік. Қайсы? Е, мына жерде бар ғой, анау бүйтіп аппақ әруақ болады да, короче, ше, жанып тұрады да, бүйтіп ұшып жүреді ғой аспанда ше. Ема, де, түнгі сағат 3-те Укради брейнротта мынандай мен үлкен құбыжықты көремін деп ойлаған жоқпын. Е, бай, денем Тимур, кәдімгі жаман сенесің ба қорқып не жатырмын. сондайға? Е, сенбеген емес. Е, серьезно айтамын мен саған. Ема, достар, ешкім маған сенбей жатыр мынау деген. Ема, достар, сендер көрдіңдер ғой, төменге жазып кетіңдерші көрдік деп. Нако маған сенбей жатыр. Видео түсіріп жатсың ба, Тимур? Видео түсіріп жатырмын ғой, Тимур. Прикинь, мен соны сол моментта Ассаляму алейкум, жеге, қалайсыңдар? Ема, ата амандасып ұмытып кеткенбіз ғой. Ема, достар, қорыққаннан ше. Е, Нако, серьезно айтамын, мына жерде біз ұшып жүрді ғой аспанда, ема, әруақтар сияқты. Мен мына жерде бүйтіп келемін да, мына жерде тығылып тұрмын ғой, прикинь, қарап. Ема, ертең Ну-ка, көресің. көрейік онда, мына жақта, мына жақта тығылып тұрайын ба мен де? Көрейік, шыға ма екен? Шыға ма екен, қазір көрейікші. Әне, үстінде тұрып тұрайын. Давай, бір, екі, шық, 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 давай, тез, тез, тез. Ема, достар, шықпай жатыр, прикиньте. Нако келген кезде вообще шықпайтын болған ба, немене? Е, сенен қорқатын болған ба или? Е. Нако, неге ондай? Білмеймін ғой, Тимур, сен. Е, серьезно Білмеймін ғой, айтамын. не, неғып қорқып жүрсің? Сенесің ба не сондайға? Вообще кәдімгідей қорқып жатырмын. Ема, анау сенбейді ғой әлі. Е, е, давай, мүмкін мына жерде ше, мынау как бы ана база ғой енді, мына жерде бір құпия жер бар ма енді, нақты білмейміз ғой енді ше. Мүмкін, соны іздеп көреміз да, Нако, мүмкін, соның базасын тауып қалатын шығармыз ана құбыжықтың. Қалай ойлайсың, іздеп көреміз а? Мына жаққа кірмейді? Кірмейді, кірмейді. Қай жақтан шығып еді ол? Білмеймін, короче, мына жерде ұшып жүрді ғой аспанда бүйтіп ана құбыжық деген ешақпас. Ема, бір кезде Базасы аспанда жоқ па? бір кезде келеді да, экранына фук етіп жоғалып кетеді ғой, прикинь. Ема, Потолок. база жоқ. Ема, е, көрдің ба, мен сендің ба? Не, экранға қара. Не затқа? Мен сені бүгін түнде өлтіремін дейді. Е, Нако, сендің ба енді? Ема, Көрдің ба? базар жоқ. Мен сені именно Жазып жатыр. мені өлтіреді, сені өлтірмейді, вот именно мені ғана өлтіреді. Ема, Нако, сен Сені мені деді ғой, құтқаруың бірақ керек. сендерді деген жоқ қой, ә? Сендерді деген жоқ, вот именно сен мені құтқаруың керек қазір, білесің ба, Нако? Қалай құтқарамын мен? Көрген де жоқпын ғой оның түрін. Е, сен көрсең, қазір жүрегің тоқтап қалады ананы ше, кәдімгі инсультпен жерге құлайсың да жата қаласың. Ема, достар, мен сенбеймін, короче, ше. Ема, саған керек болса, кет, мына баданың ішін қарап көрейінші. Е, сен, Наго, сен бадаң пустой ғой, неге ештеңе жоқ, сатып жібердің ба бәрін? Не Мен ба, істедің? перерождение істедім ба жаңа? Е, перерождение жасап жүрдің ба, не, базар жоқ. Е, менде бадамда ештеңе жоқ, пока биш болып жатырмын, Нако. А, бір бұрыштарды қарап көрші, анау тығылып Бұрыштарды тұрған ма? жоқ па жаңағы? Алып тұрған сияқты деп ойлайсың ба? Тоқтамның басында мына жақта да ештеңе жоқ. Білмеймін. Так, ема, достар, мен кәдімгі жүрегім кәдімгі Болады ғой, ғой. денем әлі бүйтіп, денемде ана мурашка болады ғой, қорқынышты, сондай болып жатыр әлі ше, өзім түсіне алмай жатырмын. Е, түнгі сағат 3-те кіруші болмаңдар. Анау жаңа чатқа не деп жазып еді, Тимур? Мен сені түнде е, жоқ, мен сені түнде бүгін өлтіремін, жазып жіберші. Мен сені бүгін түнде өлтіремін деп. Анау бар еді ғой Тиктокта. Прикол ма? Е, соны жаттап алған деп қоятын ғой, еще құбыжық Тикток көреді дейсің ғой. Сосын ана жақтан тез жүгіретін бірдеңе сатып алайыншы мен. Сатып алшы кәдімгі, көрейінші. Так, сатып алдың ба? Е, Ей, е, қаяққа түсіп кеттің, е? Е, маған, достар, қараңдар. Ема, Тимур. Не болды? Ема, ананы Жақты қара. қара. Нако, қара, серьезно ма, не, түсейін ба, түсе берейін ба? Астта құбыжық, құбыжық жоқ қой астында, иә? Түсіп қара. Құбыжық жоқ па? Білмеймін, іші кішкентай, іші Түсіп берейін ба, точно? кішкентай, ешкім жоқ. Ема, анау аста түсіп өлтірмейді ғой мені, иә? Түсе берейін ба? Түс, түс, Түсе, түсемін. Ал, достар, ал, керек қорқынышты болса. емес сияқты. Е, ема, жүрегім, денем кәдімгідей. А, түсіп кетті екен, Нако, не мынау? Білмеймін ғой. Ема, Тимур, қазір достар. сен осы жерде күте тұр, иә, мен алты жақты көріп келейін. Давай, давай, барып келші, барып келші, мені құтқаруың керексің сен, бар. Ау, сен өлтіріп тастап жүрмейсің. Давай. Е, ема, Тимур, мына жақта бірдеңе жүр. Е, қойшы, серьезно ма, бағана мен айтқан ба? Аппақ, аппақ бірдеңе жүр, аппақ бірдеңе жүр мына жақта, мен Ема, қуалап жатыр. достар, е, барайын ба, не істейін, не істейін, не істейін? Ема, ана жақта, мына жақта тун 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 сахур қуалап жатыр мен, қап қара. Ой, ема, достар, мен не істеймін енді? Ема, мен Наконы құтқаруым керек қой енді. Ема, Тимур, тұра бер, тұра бер, тұра бер, тұра бер. Тұра берейін Тимур. ба, точно? Ема, достар, Қашып көрдіңдер кетемін ма? мына жақтан. Қашып кеттің ба, не істедің? Тез, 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 тез. Ема, достар, Нако, өліп қалған жоқсың ба? Не істедің, е, ұстап қалған жоқсың ба? Нако, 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 сөйлесейші. Е, че там, Нако, не істедің, Нако, бардың Ема, ба? мен қашып кеттім, бір жерге тығылып қалдым. Қалып қалдың ба? Е, ема, артынан қуып жатыр, кет, құр, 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 құр. Ема, достар, қараңдар. Ема, Кім? артынан қуып келе жатыр анау ешак, құры бар. Ема, көрдіңдер ма, достар? Құры, құры, құры. Кім, кім? Ема, артынан қуып келе жатыр анау, ананы қара. Құр, е, ема, ұшып жүр анау. Ойбай, ойбай, ай, кет, кет! Кім, кім қуалап жатыр сені? Маған қараңдар, мына жақта біреу отыр. Кет, құр! Е, анау құбыжық, құбыжық, прикиньте, анау кәдімгі неге айналып кетті андай? Қандай, қандай? Жаңағы ма? Иә, жаңағы. Бар. Жаңағы, дәл өзі. Че там, мына қаяқта анау? Көрейінші қазір, көрейінші. А, ойбай, ештеңе жоқ дейді. Не мынау? Е, те, тутың сахурлар тұр ғой мына жақта. Нако, көрдің ба Ема, сен мынаны? Базар жоқ. Иә, жаңағы сол жақтарда тығылып қалғанмын мен. Ема, қай жаққа тығылдың? Е, мен де тығылайын да, айтшы. Ема, достар, мен жүрегім кәдімгі тоқтап қалатын сияқты қазір ше. Тоқта, тоқта, қайда, қайда анау? Ема, достар, мен мына жерде тұрдым қазір, ана құбыжық көрінбей кетті. Че то бір жерге тұрып қалған сияқты или Ема. ұйықтап қалды ма, білмеймін, короче. Е, че там, Нако, сен бағана жердесің ба, бағана айтқан тут тағы жақта? Мен ба? Иә, тун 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 сахурлар жақта тығылып қалдым мен. Е, бағана барып едім, таппай қалдым че то. Қай жерден тығылдың сен? Я барамын саған, бара жатырмын міне. Ема, не болып жатыр мына жерге? Қай жаққа барамын мен? Е, мына іші кәдімгі лабиринт қой. Е, мына жақта тұр ғой, Нако. Е, сен мына жақта, мен сені көрмей қалғанмын ба, не? Е, Мына шетте тұрдым ғой мен бағана. Саған қалай көрмедім мен сені? Базар жоқ. Қызғыстан кейін ба, көрмей қалған шығарсың. Ема, ештеңе Мына жоқ. тун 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 сахурларды көрдің бе? Еще қиып қызыл, андай біртүрлі ғой. Біртүрлі, ана денеңді андай біртүрлі қылып жібереді, иә. Ема, базар жоқ. Бұл сол, ема. Е, бұл қайта қорқынышты емес, Тимур. Аха. Жүрші, менің артымнан жүрші. Давай, давай, кет, кет, кет. Ехала, не бар ана жерде, не бар? Так. Осы жақта еді ғой, иә, жаңа 666 дейді, иә, осы жақта. Міне. Мына жақты қарашы, бағана қашып келемін да мен. Мына тупикқа кіріп кетемін ғой. Мына жақты қара Бірдеңе сен. бар ма мына Бұған жақта? қорқынышты мына жақ. Ема. Ананы қарасай сен. Ема, достар, қап қара туң туң сахур ғой мынау деген. Ё-моё, тоқта, тоқта, кел, барып көрейін. Қашып келе жатамын, артыма қарап қашып келе жатырмын ғой, короче. Алдыма қарап қалсам, мынау тұр қойшы. Жүрегім тоқтап қалған шығар, ә. Ема, достар, немене, укради брейнротта түнгі сағат 3-те негізі кірмеу керек екен, Нако. Одан кейін түнгі сағат 3-те кірмеймін мен брейнротқа, кірмеңдер сендер де. Бұл сол, ема, сен негізі жайша кірген бе едің, Тимур? Е, мен просто әшейін Адам ұйықтайтын кезінде. Ұйықтағанда просто әшейін кіріп хабарлайын дегенмін ғой. Андай перерождение жасап, бір бәле істеймін деп ойласам, бір кезде көз алдымда жаңағы құбыжық пайда болады ғой. Ема, Ема, деген базар. ғой. Мына жақта еще қара, 666 дейтін ше. 666, ананы бекерден бекер қоймады ғой. Не, Нако, кеттік, дальше көрейік та, мүмкін ары қарай бір бада шығатын шығар, көреміз ба, Нако? Білмеймін, негізі бірдеңелер зерттеу керек сияқты мына жақтан, Тимур. Не бар деп ойлайсың? Мынаны Роблокстан Мынаны құрту керек қой. Е, тут сахардың көлеңкесі тұр мына жерде, көрдің ба? Мынаны қара. Ема. Ема, Мынаны, достар. Тимур, Тимур, мынаны ше, бірдеңе қылып құрту керек қой. Роблоксты білесің ба, кішкентай балдар ойнайды. Ема, құрту керек мынаны ше. Е, Сэммиға ма, біреуге айтып құрттыру керек мына. Болмайды мынау, түнгі сағат 3-те деген. Жаман қорқып жатырмын мен деген. О, сол, Е, ема. мына жақта үш жол. Мына Прикинь, үш жол. лабиринт қой. Қайсыған барамыз? Мына көр, сен мынаумен бар, мен мынаумен барамын. Кеттік па, кеттік. Е, сен либо осы жерде тұрсай, мен қазір бірінші барып көріп келейін да. Давай, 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 барып кет. Там Нако бар ма бірдеңе? А, не болды? Бір жыл ғой. Е, бір жыл ма, не? Ема, бізді алдап қойған ғой. Ема. Ема. Сол, сол, ема. Ема, достар, сен жеңдің, енді бәрі саған Ема, не? тіркелу керек. Е, мынау Сэммидің бадасы ма? Сэмми, спайдер Сэмми деп тұр ғой. Ема, стробери элефанталарды қарасай сен. Ема, достар, қараңдар, не болып жатыр мына жер? Айбай, Сэмми, сонда бізге Ема, ана Сэмми ұрлап кетсе, ұрлап Достар, кетсең, бан беріп тастайды ау, ә. Бан береді ау че то, иә. Е, ұрлама, керек емес. Жаңағы құбыжық пайда болса, не істейміз? Керек емес. Ема, достар, көрдіңдер ма? Сен жеңдің, енді саған бәрі тіркелу керек деп. Достар, давайте, достар, менің арнама тіркеліп, лайктарыңды басыңдар обязательно. Ема, достар, түнгі сағат 3-те Сэммидің құпия бадасын бір таптық және жаңағы құбыжықты біз көрдік. Достар, көрдіңдер ғой, иә? Так что түнгі сағат 3-те никак ойынға кіруші болмаңдар, түсіндіңдер ма? Кірмеңдер вообще ойынға түнгі сағат 3-те, ұйықтаңдар, сабақтарын оқыңдар да. Е, че там, Нако, енді кіріп ойнайтын боласың ба түнгі сағат 3-те? Мен ба, білмеймін мен ғой, білмеймін. Негізі тек сенің серверіңде осындай болып жатқан сияқты. Мен негізі көбінесе кіріп жүр едім бұндай. Ема, достар, барлықтарыңа рахмет. Келесі видеода жаңағы құбыжықты ұстап алып, сіздерге көрсететін боламын түрі қандай екенін. Давайте, лайктарыңды басыңдар. Барлықтарыңа рахмет. Сіздермен бірге болған Абу Плей және Нако Плей арнасы. Давайте, достар, аманшылықта кеше.